Баршаңызға сәлем, сіздермен Қадырбек Сағыныш. Бүгін каналымда асқабақ қосылған ұнсыз өте дәмді пирогтың жасалу жолымен бөліскім келеді. Дәмі шынымен ерекше, әрі жасалу жолы да оңай. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, лайк басып, пікірлеріңізді қалдырып, мені қолдауды ұмытпаңыздар. Алдымен асқабақты қабығынан ашып, видеода көрсетілгендей орташа көлемде тураймыз. Кейін ыдысқа салып, бетін фольгамен жауып, 30 минут пеште пісіреміз. 180 градуста пісіруіміз қажет. Біздің асқабағымыз пісіп жатырған кезде сүзбелі массамызды дайындаймыз. Таза ыдысымызға 500 грамм сүзбе, 3 үлкен қасық дүкен қаймағы, 2 жұмыртқа, 80 грамм қант, 20 грамм крахмал қосып, жақсылап бір келкі масса болғанша блендерлейміз. Біздің сүзбелі массамыз бір келкі болып шығуы қажет. Дайын болған қоспамызды бөлек алып қоямыз. Біздің асқабағымыз пеште 35 минут тұрды. Енді фольгасын алып, тағы да 15 минут пеште ұстаймыз. Дайын болған асқабақты блендермен езіп, үстіне 20 грамм крахмал, 50 грамм қант, 2 жұмыртқа қосып, бір келкі масса болғанша блендермен араластырамыз. Осымен біздің асқабақты массамыз дайын болды. 23 диаметрлік ыдысымызға пергамент төсеп, алдымен сүзбелі масса, кейін асқабақты массаны видеода көрсетілгендей кезектестіріліп саламын. Қызып тұрған пешке 180 градусқа 35-40 минут пісіріп аламыз. Менің пирогым пісіп шықты, асықпай суытып аламыз, кейін дастарханға ұсынуыңызға болады. Дәмі шынымен де өте ерекше, міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін.